Талдықорғанда олжас өспірімдері арасында республикалық 4-ші жазғы спорттық ойындары өтіп жатыр. Спартакиадаға еліміздің 14 облысынан 2,5 мыңнан аса жас атлеттер жиналды. Жарыс бағдарламасына спорттың 12 түрі кірген. Қазірдің өзінде 7 облысының спортшылары көш бастап келеді. Жерлестеріміз дзюдо бәсекесі бойынша командалық есепте 1-ші орыннан көрінді. Грек-рим күресінен 2-ші сатыға жайғасты. Талдықорған стадиондары мен бірнеше спорт орталықтарында Спартакиада бағдарламасына кірген жарыстар өтіп жатыр. Жастар спорт сарайында волейболшылардың бәсекесі жалғасуда. Үлкен залда ұлдар командалары сайысқа түсуде. Бұл тізімде алаң қожайындары да бар. Жерлестеріміз қарағандылық командамен күш сынасты. Кездесу аса тартысты өтті. Жетісу облысы жаңадан құрылып жатыр. Жаңа команда, жас команда. Ең негізгі құрамада жаңағы облыстық құрамада Кербұлақ ауданы бірінші орын алды. Жерден іріктеу жарысы болды, іріктеу балаларды алдық. Негізгі ойыншылар төртеуі Кербұлақ ауданынан, Жаркент жақтан, Жаркент өңірінен бір оқушы, екеуі Қаратал ауданынан, біреуі Қапал ауданынан. Жетісулық команда алғашқы ойын кезеңінде қарсыластарына есе жіберді. Дегенмен келесі сәтте алаңға жігерленіп шыққан жерлестеріміз білгеннен жаңылған жоқ. Шабуыл мен қорғаныста сауаттылық танытып, есепті теңестірді. Шешуші кезеңде де жетісулық волейболшылар барын салды. Осының арқасында жеңіске жетіп, жанкүйерлерін қуантты. Волейболмен айналысқаныма 7 жыл болды. Бұның алдында 3 рет республика чемпионы болдым, 1 рет 5-ші Спартакиада молодежь игры чемпион болдық. Және де бұл біздің алғашқы жарыстарымыз емес, бұдан да көп жарыстарға қатысқанбыз. Бірақ та бұл 4-ші жазғы ауылдық ойындар біз үшін маңызды. Мақсатым осы Қазақстан Республикасының волейболына үлес қосқым келеді. Жетісулық қыздар да жарап тұр. Олар бұл турнирдегі екінші жеңісіне қол жеткізді. Жерлестеріміз алғашқы кездесуінде Алматы облысынан басым түссе, одан кейін ақтөбеліктердің осал тұсын тапты. Құрама команда негізгі Панфилов ауданы Жаркент қаласынан және мына Кербұлақ ауданынан, Ақсу ауданынан қыздарды жасақтап, Жаркент қаласында оқу жаттығу жиынын өткізіп, осы дайындықпен осы жарысқа қатысып отырмыз. Енді мықтылар жеңеді деген ойдамыз. Бізде енді нақты осы жарыста жеңіске жетеміз деген мақсатымыз бар. Әрине жұмыс жасап жатырмыз. Жарысқа түсіп жатқан командалар саны 10. Олар өзара екі топқа бөлінген. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер тамыздың 3-ші күні белгілі болмақ. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы.